Лаваштан орама дегенді естулеріңіз бар ма қыздар? Жасап көрген едім, өте дәмді, жұмсақ болады екен. Ең алдымен салмасына фарш, пияз, жұмыртқа, тұз, бұрыш салып, жақсылап араластырып аламыз. Лаваштың қамырын төсеп, бетіне май жағамыз. Оның үстіне фарш салып, жұқа ет төсейміз. Тағы да лаваштың қамырын төсеп, май жағып, тура жаңағыдай фарш саламыз. Сосын ораманы домалақтап орап, кішкентай бөліктерге кесіп шығамыз. Орай салып, дереу кесесіздер. Біраз тұрса қамыр езіліп, кескенде жарылады. Сковородкаға маргаринді ертіп пияз салып, 2-3 минут қуырамыз. Үстіне сәбіз салып, оны да 2-3 минут қуырамыз. Помидор, тұз, бұрыш салып, жақсылап араластырамыз. Бір пиалай су құйып, қайнатып аламыз. Ораманы жайғастырып, 30 минут жай отта пісіріп аламыз. Сонымен орамамыз дайын. Подливасын қосып жесеңіздер өте дәмді болады. Абай Сарыағаш, Шымкент қаласы бойынша ұл той, құдалық той, келін тойларға дастархан жасаймын. Толық ақпарат алып тапсырыс беру үшін биодағы телефон номерге қоңырау шалыңыздар.